Ескі аяғымда. Қаяққа? Далаға лақтырып. Мұсылға ма? Аяру уже бір аяқ киім таңдап қойды, иә? Аяру, соны аламыз ба? Аяру күшті аяқ киім тауып алды ғой, лакированный. Ойбай! Сәлем, сәлем, достар, біздің YouTube каналымызға қош келдіңіздер. Біз сіңлімізге киім алуға келдік. Иә, жүріңдер, көрейік қандай киімдер бар екенін. Күніге қыдырыс болып жатыр ғой сендердікі. Ая София үйге киетін киімдер алайық. Күшті күшті киімдер бар екен, иә. Жүр, мына жақта алып кел. Киімі. А, Бірақ оны бізге алуға болмайды, иә? Жоқ, алмаймыз ондай нәрсе. Ол- Киетін киімдерін алайық, Ол Ая қорқып София. кетеміз одан, иә? Иә. Үйге келгенге қоңыр түсі бере беріңіз, көк емес, или полоска полоска болса да бере беріңіз. Розовый алдым жаңа. 80 мың болды. Алжапқыш алдық. Заңғарға аяқ киім көреміз енді. Айыруға шалбар көреміз. Мына жақта пижамалар бар екен. Тағы да аяқ киім алуға. Жоқ, ой, Аяра София аяқ киім киінмейді ғой. Жасына толсын, бір жасқа толсын, одан кейін аламыз. Саған көрейік қазір. А, гончик. Гончик. Өздері таңдай ғой бұлар. Біздің әперген кимейді ғой. Заңғар, бұл таңда. Ана бұяқтың бәрі қыздар. Мына жақта ма балдардікі? Бір жағында жоқ па екен, Аюка? Бәрі кішкентай размер екен, иә? Қазір басқа магазин аламыз. Аяруға шалбар көрейік енді. Бойлары өсіп, шалбарлары қысқарып қалып жатыр. А? Жоқ. Мына жақта әдемі әдемі көйлектер бар екен. Күшті көйлектер екен, иә, Айару, иә? Осындай шалбарлары бар екен. Кала кала бар екен. Айару, таңда қандай шалбар көресің? Ой. Ой, тәтесінен шалбар алып келе жатыр ғой менің балам. Ой, Айару шалбар киіп көріп жатыр. Дұрыс екен, иә, әдемі екен, иә? Ұнады ма? И тағы басқасын көреміз әлі. Үлкен емес пе, Айару? Осыны аламыз ба? Айару екінші шалбар киіп көріп жатыр. Аяқ киім ауыстырасың ба? Иә, ауыстырамыз аяқ киім қазір. Айару, қайсысы ұнайды? Осы ма, жаңа алдындағы кигенің ба? Заңғар, қайсысы әдемі? Осыны аламыз ба? Қазір үшінші шалбар киіп көріп жатыр. Не істейміз? Бұл да ұнап тұр ма? Айару? Осыны аламыз ба? Екеуін де аласың ба? Екеуін де аласың ба? А, міне. Мына шалбарды алдық. И мына киім алдық. Енді қазір аяқ киімге барамыз. Екеуіне де аяқ киім алатын болып шештік. Достар, біз аяқ киім алуға келдік. Жүріңдер, кеттік. Екеуіңе де аяқ киім аламыз. Екеуіңе де. Кім бірінші алады екен, қазір көрейік. Кімге бірінші аяқ киім ұнайды екен? Заңғар бірінші кетіп барады. Заңғар алады ғой. Айару. Аяқ киім көріп жатыр қазір. Күшті екен. Төсіне қысқа жапты. Сарыны ойлап алыпты. Сарыға да сондай. Сен жақтан да шығады. Күшті екен аяқ киім, иә. Бұл жақтар үлкен ердік сияқты, а мына жақта бар екен. Айыры, таңда қандай аяқ киім аласың? Заңғар, таңда қандай кересің сен? А? Қандай аяқ киім көресің сен? Тапсай. Кроссовка сияқты ма или кәдімгі қара етік ала бересің ба? Аяқ киім көруге Чимкент Плазаға да келіп жатырмыз. Қазір бұл жақтағы детский мирді көреміз, таба ала ма екенбіз. Анақта тұр ма? Иә, иә. Екеуің кән? Таппай жатсыздар ма әлі аяқ киім? Екеуің крутой екенсіңдер ғой. Жүріңдер. Таптың ба? Бұл екеуінің вкусы күшті болып тұр ғой аяқ киімге деген, иә? А, екеуің қымбат жерден киім киесіңдер ғой негізі. Әлі іздеп жүр ғой. Не деген вкус бұларды. Баяғыда алып бергенде кие беретін едік. Қазір өздері таңдайды. Аяқ киім таппай. Детский мирға келдік. Қазір көреміз, детский мирдан табамыз ба екен. Ұнамай жатыр екеуіне аяқ киім. Ой, елка. Қазір көреміз. Бол, Заңғар. Жүр. Қандай аяқ киім көреді екен бұлар? А, жылан ба? Сен мойныңа орап қояйын ба сол жыланды? Айыру, жүр, қақа кеттің? Аяқ киім аламыз, ойыншық емес. Ойыншыққа тойған шығарсың жаңа жылда, әбден алдыңдар ғой. Мына жақта папа. Аяқ киімге кірейік, жүріңдер. Папасы? Ал аяқ киімге кірдік, қазір аяқ киім көрейік. Айру уже бір аяқ киім таңдап қойды, иә? Айру, соны аламыз ба? Айру күшті аяқ киім тауып алды, лакированный. Ойбай. Күшті екен. Айру ұнады бірден ақ, соны ұстады да. Екі аяқ киім екіншісін ұнатып тұр. Заңғар әлі таңдай алмай жатыр. Сен түсіп қалдың ба сенікінен? Мынандайларды өзінше менсінбейді. Заңғар. Болды? Шешіле ма? Заңғар, бері қарай шықшы, көрейік аяқ киімді. Мына қарай тұрсай. Кән, жанын көрсетші. Кән, былай тұрсай. Аю жоқ бірақ. Былай жанына қарасай. Аю не аласың? О, Заңғар, осы ұнап қалды. Аламыз осыны, Заңғар? Иә! Ұнады ма? Айару уже алып алды қолына ұстап. Айару, соны аласың ба? Точно? Соны ала бересің ба? Ба? Ескі аяғымда. Қай жаққа? Далаға лақтырып. Мұсырға ма? Заңғардың аяқ киімді көрсетпеймін, ұнатпады. Жоқ, керек емес, иә. Аяқ киім. Ұнатып едім, мен ұнатып едім. Мен ұнатқанды ол алмады. Өзін ұнатқан алмаса, біздің Заңғардың киім киюі қиын. Киім жаман таңдап киеді ол. Заңғар, соны киіпсі? Иә. Ой, детский мирдан аяқ киім алып жатыр. Осылай екен. Заңғар, ұнады ма? Точно? Да. Кел. Да. Кассаға барайық. У нас и Мединаға тамақ ішуге келдік, ә? Иә. Қыздарымыз келді. Пицца ғана қалды, жазып бермеген, иә? Шашлықтарың келді. Нан, нан қазір келеді. Пельмень, салат. Папасы жарына манты жеп жатыр. Ас болсын. Не ол, ыстық нан ба? Иә, нан ыстық екен. Достар, біз бүгінгі алған заттарымызды көрсетеміз. Какао. О, мам, айтып қымылдап сол. Не ол? О, Ая София алған киімдерің ба? Сосын? Тағы шалбар алдық. Аяруға шалбар алдық. Носки. Ая Софияға носки алдық. Yoksa дүнтеңдер. Айару тағы да шалбар алды. Сосын мындай аяққа мойын тағатын. Аха, мойнына тағатын. Пижамасын көрсетші, Заңғар. Қаны пижамасы? Шорты. Аха. Шорты мен кофта, шалбар. Біреуі. Не ол? Мойнына тағатын ба? Тағы носки. Сосын Аяр, ол не? Пижама. Ая Софияға шалбар. Аха. Заңғар. А, сіңілісіне Аярудың таңдағаны. Ұйықтайтын киімдер. Айшықтың. Ұйықтайтын киімі. Ол не? А, екеуіңе алған аяқ киімдерің ба? Папам сот алып берді. Сыртымен. Құтты болсын. Сау болыңыздар, достар. Келесі видеоға кездескенше.